Эфирде биринчи карганда телеарнасынын акпараттар кызмети, студияда Кайрат Айдашев, армысыздар. Бүгүнкү күндүн басты жаңылыктар менен таанып болуңуздар. Караганды облусундагы Жайрем ауылынын халкы Акбулак бағдарламасынан жапа шегип отурмуз деп айкай чыгарды. Сөздөрүнчө, онсуз да күнүнө сүрөт берилип келген ауыз суу мемлекеттик бағдарлама иске асканнан кийин мүлдөм токтоп калган. Караганды облусунун мамандандырылган аудандаралык кылмыштык сотунда экс-премьер-министр Серик Ахметов менен сыбайлас жемкорлук жасат деп айыпталып отурган башка да жогору шенди шенеуниктерге катысты кылмыштык иш боюнча алдын ала тыңдоо өттү. Караганды облусу Ички иштер департаменти уюмдашкан кылмышка каршы күрөш башкармасынын кызматкерлери Темиртоо қаласында жезөкчөлүк кызметти уюмдаштыруучуну куруктады. 30 жаштагы металлургтер шаарынын тургуну сауналардын биринен жеңил жүрүштү кыздарды клиенттерге акылы жыныстык катнашка түшүүгө жагдай жасаган көрүнөт. Караганды облусундагы Жайрем ауылынын халкы Акбулак бағдарламасынан жапа чегип отурмуз деп айкай чыгарды. Сөздөрүнчө, онсуз да күнүнө сүрөт берилип келген ауыз суу мемлекеттик бағдарлама иске асканнан кийин мүлдөм токтоп калган. Жергиликтүү башчыдан үмүт үзгөн халык көмөктү арнамыздан сурады. 9000 халкы бар Жайрем ауылында азыр 20-дан астам тургун үйдүн адамдары сууга зар болуп отур. Алардын баарлыгы бакага толган осындай кудуктардан суу алып ичүүгө мажбур. Бир жутум сууга да жармаган көпчүлүк кыйындыктардын остан 2 жыл бурун енгизилген Акбулак бағдарламасынан пайда болгонун айтат. Акбулак бағдарламасының рахатынан зиянын көріп отырмыз деген жайремдіктер сапалы әрі судың орнына құдықтарды қанағат тұтуға мәжбір. Асауқатқа пайдаланатын суды да осы жерден алады. Тіршілік нәрінен тарығып отырған жұртшылықтың қазір жуынудың өзі мұң. Үйткені тартылған жаңа құбырлардан осы күнге дейін бір тамшы су ақпаған. Ал ол қылықтарды жоюға әкім асықпайды дейді. Мынау Акбулак қалай тартты, солай құрды. Назарбаевтың программасымен жасалынған емес пе? Оның неге нәтижесін халық көрмейміз біз? Қараңызшы, міне, ақсақалымыз бар, баламыз бар, әкім келет, баяқ жартасы, бір жартасы. Шілденің ыстығында аптығын басатын бір тамшы су таппай жүрген тұрғындар Акбулак бағдарламасымен елді мекенге су жүргізу жұмыстары о бастан дұрыс үйлестірілмегенін айтады. Үйткені құбырлар тартылып, іс аяқталғанда ауылдың бірнеше көшелерінде орталық су көзі болмай шықты. Содан бері тұрғындар лас суды тұтынады екен. Ал Жайрем ауылына су таситын жалғыз көлік айына 2-3 рет қана қарасын көрсетеді дейді. Ал бар жоғы 4 тонна суды 20-дан астам тұрғын үйге жеткізетін Қызылжар су мекемесінің жүргізушісі кесте бойынша жұмыс істеймін деп ақталды. Жайрем әкімінен мәселенің жай жапсарын білу тілшілерге бұйырмады. Әуелі түсініктеме берем деген басшы өзін ақыры ұстатпады. Ал су мәселесі шыр айналдырған жайремдіктер тіршілік нәрінің тапшылығынан балаларымыз аурушаң болды дейді. Сондықтан жақын күндері су берілмесе әкімдіктің алдында ереуілге шығамыз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Караганды облысының мамандандырылған ауданаралық қылмыстық сотында экс-премьер-министр Серик Ахметов пен сыбайлас жемқорлық жасады деп айыпталып отырған басқа да жоғары шенді шенеуніктерге қатысты қылмыстық іс бойынша алдын ала тыңдау өтті. Кылмыстық істі судья Исламхан Есенбаев қарауда. Сот залы адамға лық толы. Алдын ала тыңдау басталғаннан кейін көп ұзамай процесс тоқталып, кейіннен сағат 15:00-де жалғастыру туралы шешім шығарылды. Судьяға қорғаушысын ауыстыруға бел буған соттаушылардың бірі Айдар Телеғариннен қолдау хат келіп түсті. Айдар Телеғарин бұған дейін Қарағанды әкімінің орынбасары, қаланың жер қатынастары бөлімі басшысының орынбасары қызметін атқарған еді. Сондай-ақ бұған дейін металлургия металлы обработка индустриалды паркын басқарған Оразалы Айманбетовтің де адвокаты ауысады. Осыған байланысты сот отырысы келесі күнге шегерілді. Айта кету керек, айыпталушы орындығында отырғандардың бірі Мейрам Сумағұловтың жақын туыстары бүгін жиенінің сот отырысына қатысып, тілшілерге жиенінің кінәсіздігін айтып ақталды. Мен өзім жүрегімде ешқашан Мейрамнан жамандық шықты деп ойламаймын. Сондай жақсы тәрбиелі жерден шыққан әкесі. Честный коммунист болған адам, бұл честный коммунистің баласы. Өздерінің осы Қарағандының халқы біледі ғой. Саранда неше жыл зам әкім болды, одан әкім болып істеді.
Одан осында строй құрылыста істеді. Ешқандай жамандық көргеніміз жоқ. Соның атына жаман естіген жүрегіміз ауырып тұр осындай жағдайға ұшыраған. Керемет-керемет азаматтары, керемет-керемет дүниежүзі таныған азаматтар, дүниежүзі таныған азаматтардың бұлай қолжаулық қойғанын мен қаламаймын. Барлығы жала, барлығы осындай заманның ілігіне кетіп отыр. 37-ші жыл қайталанбасын деп мен айтамын. Естеріңізге салып өтсек, аталған қылмыстық іс бойынша 21 адам айыпталуда. 2015 жылғы 13 шілде күні экс-премьер-министр Серік Ахметовке, облысының экс-әкімі Бауыржан Әбдішевке, Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Мейрам Смағұловқа және басқа да жоғары шенді шенеуніктерге қатысты қылмыстық іс Қарағанды облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына берілді. Жоғарыда аталған азаматтарға қатысты қылмыстық іс қызмет бабын асыра пайдалануға, бюджет қаражатын ұрлауға және кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласуға байланысты айыптау бойынша қозғалған. Сондай-ақ Серік Ахметов асары көлемде пара алғандығы үшін деп айыпталып отыр. Ал бүгін Серік Ахметов облыстық сот залына жақтаушылардың ақ тілегін ала кірді. Адам ретінде мен отырғандардың ішіндегі жаңағы Серік Нығметов кім Бауыржан жетеуларын жақтаймын, шын айту керек. Азамат ретінде де жақтаймын. Ұрлады, қорлады, алып кетті деген бұлардың әкім болған уақытта сөз елген жоқ, бәріміз куәміз. Серік Ахметовті және басқа да айып тағылған жоғары шенді шенеуніктерге қатысты қылмыстық іс ертең жалғасын табатын болады. Сот отырысы 28 шілде сағат 10:00-ге шегерілді. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жол азабын жүргіншілер білер. Бүгін облыс әкімдігінде қала және облыстық маңызы бар жолдардың жай-күйі талқыланды. Бюджет есебінен жұмсалған қаржы шығыны жолдың сапалылығын арттыруға жете ме? Және қала бойынша қандай көшелерге жөндеулер жүргізіліп жатыр? Аталмыш сұрақтардың жауабын тілшіміз біліп қайтты. Шенеуніктердің берген есебі бойынша ағымдағы жылы республикалық, облыстық және жергілікті жөндеу көретін қара жолдың ұзындығы 453 шақырымды құрап отыр. Жұмысты толық деңгейде жүргізу үшін бюджеттен 36 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Осыған байланысты жаңа жұмыс орындары да ашылыпты. Бүгінгі күнге дейін маңызы бар жолдардың 80 шақырымына күрделі жөндеу жүргізілген. Абай Қарабас Жартас аралығындағы көлік жолы да қайта қалпына келтіріледі, дейді Абай Санаубаров. Бітіреміз жолды нетеміз, қайта қол жасап бәрінен қатырамыз деп атыр. Жұмыс жүріп атырманды. Айта кету керек, бүгінгі таңда жөндеу жұмыстарына ерекше көңіл бөлініп отыр. Себебі жұмыс сапалы атқарылуы үшін техникалық байқау бойынша қызмет етуші инженер, авторлық бақылау инженері, мердігер ұйымдардың зертханалары мен мемлекеттік басқа да зертхана қызметкерлерін тарту бір жолға қойылмақшы. Сондай-ақ мердігермен келісім шарт жасасу кезінде кепілдемелік уақыт ішінде ақау болған жағдайда қойылатын шарттар мен өтелетін міндеттер енгізілген. Яғни ақаудың алдын алу үшін тапсырыс беруші банктік кепілдеме немесе сақтандыру полисін қаржылық қамтамасыз ету ретінде енгізу қарастырылған. Бүгінгі таңда жол құрылысына пайдаланылып жатқан өнімдердің барлығы да жергілікті кәсіпорын өнімдері болып табылады. По городу Караганде ведется ремонт 14 улиц, 3 участка дорог протяженностью 33 километра. Қарағанды қаласы бойынша ұзындығы 30 шақырымды құрайтын 14 көше 3 бөлімше жолына жөндеу жүргізіліп жатыр. Облыстағы аудандық және қалалық маңызы бар автомобиль тасжолдары 115 шақырымында да жөнделді. Оған қоса 2000-ға жуық адам жұмыспен қамтылып отыр. Көктемгі су тасқынынан зардап шеккен күре жолдар да жөндеу көруде. Дәл қазіргі уақытта тасқын су шығына келген 118 жол бөлігінің 115-інде жол қозғалысы айналма жол қозғалысы арқылы қалыпқа келді. Ал қалған 3 бөлік бойынша жол қозғалысымен бірге жөндеу жұмыстары да жүргізілуде. Бүгінгі таңда 80 шақырымға жуық жол күрделі жөндеуден өтті. Енді 60 шақырымға жуық жол қалды. Жұмыстардың барлығы да кестеге сәйкес жоспар бойынша жүріп жатыр. Күре жолға арналған күрделі мәселені көтерген отырыс соңында облыс әкімі жолдың сапасы мен жөндеу жұмысына байланысты бірнеше тапсырмаларды шегелеп тұрып айтты. Жөндеу жұмыстарына қолданылатын материалдардың сапалылығы мен жұмыстың қарқындылығы да су тасқына әкелген шығынға бөлінген қосымша қаржы да үнемі бақылауда болатындығы ескертілді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен.
Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Бүгін Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруіне орай Женева қаласында ел президентінің қатысуымен ресми шара өткізіледі. Еске сала кетсек, 22 маусым күні мемлекет басшысы бұл одаққа кіру жөніндегі келіссөздердің аяқталғанын айтқан болатын. Қазақстан аталмыш ұйымның 162 мүшесі болмақ. Дүниежүзілік сауда ұйымының елдерді қабылдау жөніндегі директоры Чиду Асакве еліміздің кәсіпкерлерін бәсекеге қабілетті деп бағалаған. Кәсіпкерлеріміз бұған дейін кедендік одақта тәжірибе жинағандықтан алдағы кездесетін қиындықтарды да жеңіп шығуы тиіс. Сонымен қатар дамушы елдерге берілетін жеңілдік Қазақстанға да қарастырылған. Мемлекеттің ауыл шаруашылығына бөлетін несиесі сол күйінде қалдырылмақ. Оған қоса еліміз дамушы мемлекет болғандықтан сауда ұйымына кіру үдерісі бірнеше кезеңмен жүргізілетін болады. Ең біріншіден нарық территориясы кеңейеді. Қымыз, қазы, қарта, бауырсақ жаңағы біздің батыс Еуропа елдерінде өте сұранысқа жоғары деп. Қарағанды облысында әскери көліктердің апаты жиілеуде. Өткен жылы алғашқы жарты жылдықта 3 жол көлік оқиғасы тіркелсе, биыл дәл осы аралықта аталмыш жағдай 7 рет қайталанған. Осындай келеңсіздіктің алдын алу мақсатында әскерилер арасында конференция ұйымдастырылды. Онда орталық өңірдегі қарулы күштер автотранспортын тиімді пайдалану мәселелері қарастырылды. Конференцияда арнайы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, бөлім командирлері мен сала мамандарына заманауи оқыту әдістері көрсетілді. Марат Истемесов 85-510 байланыс әскери бөлімінің командирі. Марат қарамағындағы техниканың қай кезде де талап бойынша сақадай сай болуына және сарбаздардың өз істерін жетік атқаруына ерекше мән береді. Наших водителей в том смысле то, что мы на данных конференциях Біз конференция барысында жүргізушілердің жіберген кемшіліктері және болатын жағдайдың алдын алу шараларын қарастырамыз. Басқа гарнизондардағы жағдайлардың сабақ алуға тырысамыз. Бүгінде ел ішінде жиі кездесетін жол апаттарына қарағандылық әскерилер де қатысып тұрады. Жыл сайын көбейіп келе жатқан жол көлік оқиғасы жас сарбаздардың жол жүру мәдениеті мен ережесін сақтамауынан туындап отыр. Өңірлік қарулы күштер полициясы Қарағанды гарнизоны әскери бөлімдері арасында әр 90 сайын отырыстар өткізеді. Ішкі істер қызметкерлерімен рейдке шығып, арнайы шараларды бірлесе атқаруда. Жаңағы апаттарға себеп болатындар көп мағыналары бар. Ол жолдың несі жана жолдың нашарлығы бірден екіден жылдан жылға мынау жүргізушілер жасайып бара жатыр. Қазір 18-19 жастан бастап жүргізеді. Содан кейін жаңағының ана водительский культура водителі дейміз ғой, соның бәрі азайып бара жатыр. Жол апаты біріншіден адам өміріне қауіпті екендігін ескеру қажет. Транспорт көбейгенмен көлік жүргізуде жауапкершілік күшейтілсе, келеңсіздіктер азаяр еді дейді әскери полиция өкілдері. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтер Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жыл басынан бері 290-ға жуық адамның суға кеткенін тіркелген. Өзенге түсуге еріксіз итермелейтін биылғы жазғы ыстықта кейбір жандардың сақтық шараларын ескермеу адам өліміне жеткізуде. Облыстық төтенше жағдай мамандары да осындай олқылықтардың алдын алу мақсатында акция ұйымдастырды. Айдын көлдің сұлулығы көз тартқанымен шомылу ережесін ұстанбаса адамның өзіне қиындық тудыруы мүмкін. Былтыр Қарағандыда 3 адам судан ажал құшып, көпшілікті елең еткізген. Осындай себептермен акцияны ұйымдастырушылар мен еріктілер жағадағыларға алғашқы көмекті қалай жасауды көрсетіп, насихат жұмыстарын жүргізді. Мына халықты осы жерге қалай бірінші көмек көрсету туралы халыққа көрсетіп жатырмыз. Халыққа қызықты, халықта қызығып көріп жатыр деп ойлаймын. Қарағанды қаласында 17 шағын өзен бар. Алайда орталық саябақтағы Бұқпа Жасан өзені мен Федоровка су қоймасында ғана шомылуға болады. Себебі бұл орындарда дәрігерлер, құтқару қызметінің мамандары жұмыс істейді. Биылғы жылы облыста 15 адам суға кетсе, оның 4-теуі жас бала. 30-ға тарта жуық адам құтқарылған. Ал өткен жолы ғана Федоровка су қоймасында ер адам ішімдік ішіп суға батып кетті. Суда шомылуда ережелерін қатаң сақтамауда, оның бірінші себебі ішімдік ішіп суға түсу. Онан кейін балаларды қараусыз қалдыру, онан кейін біздің айтқан осындай жеке жасалған ережені сақтамауына салдарынан болып отыр. Жаздың күні өзенге шомылу денсаулыққа пайдалы болғанмен тиісті ережесін сақтамаса қауіпі де күштірек. Сондықтан акцияны ұйымдастырушылар әрқашанда қауіпсіздікті естен шығармау керектігін айтады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері Теміртау қаласында жезөкшелік қызметті ұйымдастырушыны құрықтады.
30 жастағы металлургтер шаһарының тұрғыны сауналардың бірінен жеңіл жүрісті қыздарды клиенттерге ақылы жыныстық қатынасқа түсуге жағдай жасаған көрінеді. Облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралар барысында Теміртау қаласындағы сауналардың бірінде жыныстық қатынасқа арналған орын анықталды. Алдын алу іс-шарасын өткізу кезінде саунаны жалғалушы Женгетай мен 18 жастағы тәнін саудалаған азаматша ұсталды. Күдікті азамат қамауға алынып, аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдар жүргізілуде. Алдын алу іс-шарасын өткізу кезінде саунаны жалғалушы Женгетай мен 18 жастағы тәнін саудалаған азаматша ұсталды. Күдікті азамат қамауға алынып, аталған факті бойынша бүгінгі таңда сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдар жүргізілуде. Ұлт жоспары 100 нақты қадам еліміздің қарыштап дамып табысқа жетуінің төте жолы. Бүгінде елбасы таныстырған маңызды құжат қоғам арасында кең қолдауға ие болып, көпшілікке серпін берді. Заңның үстемдігін қамтамасыз ету – бұл 5 институционалды реформаның басты бағыттарының бірі. Онда халықтың сот төрелігіне қол жетімділігін жеңілдету мәселесі көзделген. 5 халықтық реформаның екіншісі сот және құқық қорғау жүйесін жаңғырту. 100 қадамның 19-ы құқықтық салаға арналды. Сот ісі түбегейлі жаңғыртылады. Қолданыстағы 5 сатылы сот жүйесі 3 сатылы болып өзгермек. Болашақ судьялардың кемінде 5 жылдық еңбек өтілі болу міндеттелінеді. Жоғарғы сотта инвестициялық алқа құрылады. Бұл әділ сот төрелігін қарапайым халыққа да, инвестор мен кәсіпкерге де қол жетімді етеді. Ендігі кезек елбасы тапсырған 100 қадамды ойдағыдай жүзеге асыру. В связи с вот этими реформами запланированными Ұлттық комиссиямен бірге жоспарланған бұл реформалар үш деңгейлі жеңілдетілген сот жүйесіне ауысады. Онда аудандық соттар, бірінші инстанция, облыстық сотқа пара-пар соттар, апелляциялық инстанциялар және кассациялық инстанцияларға сәйкес сот істері Қазақстан Республикасы жоғарғы сот шеңберінде жүзеге асырылатын болады. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Шахтер футбол командасы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Премьер-лига ойындарының 22-ші тур аясында өз алаңында Таразды қабылдаған Кеншілер 2-0 есебімен басым түсті. Қарағандылықтар сапынан Максим Фищук пен Роман Муртазаев көзге түсті. Ойын басталысымен тартысқа толы болды. Қос ұжым ішінде жеңіске жетудің маңыздылығы жоғары еді. Бұл ел біріншілігінің бірінші кезеңін қорытындылайтын кездесу болғандықтан үш ұпай үшін талас қызу жүрді. Дегенмен алаң қожайындары қос тайм барысында да өткір шабуылдар ұйымдастырып, қорғаныста да сауатты әрекет ете білді. Осының нәтижесінде кездесудің 75-ші минутында Максим Фищук есеп ашты. Арада сәл уақыт өткен соң қақпа маңында қарбаласты пайдаланған Шахтер футбол мектебінің түлегі Роман Муртазаев есепті еселеді. Ең бастысы жеңіске жеттік, жанкүйерлерімізді қуанттық, кездесу қиын болды. Алда маңызды ойындар бар, алған мақсаттан қайтпау керек. Осы жеңістен кейін 18 ұпай жинаған Шахтер футбол клубы турнирлік кестеде 10-шы орынға орналасты. Кездесу соңынан кейінгі баспасөз отырысында қарағандылық команданың жаттықтырушысы өз шәкірттерінің ойынына көңілі толатындығын жеткізді. Это важно с точки зрения турнирной стратегии, с точки зрения вообще. Бұл жеңістің маңыздылығы ерекше. Алғашқы кезеңнің соңғы ойынын өз алаңымызда өткізгендіктен бізге жеңіп шығудан басқа жол болмады. Біздің жанкүйерлеріміз мұндай жеңістерді тамашалауға лайықты. Ел премьер-лигасы алғашқы кезеңнен кейін сәл үзіліске кетеді. Бұл аралықта Шахтер футбол ұжымы жаңа ойыншылардың қабілетін бақылап, үздіксіз дайындық жұмыстарын жүргізбек. Алмас Мұсабек, Файдын Жақан, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дүйсенбіге келіп түскен жағымды жаңалықтар осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескен шағай.